Бірінші жаттығу. Бұл жаттығуларда арнайы баскетбол кедергісі болу керек. Бізде ол болмағандықтан орнына гимнастикалық орындықты пайдаландық. Әр оқушы гимнастикалық орындықтан кедергі немесе қарсылас ретінде доппен бірге айналып өту керек. Екінші жаттығу. Келесі жаттығуда гимнастикалық орындықты тігінен және қатарымен қойдым. Әр оқушы кедергілер арасынан доппен бірге жүріп өтіп, допты себетке түсіру керек. Үшінші жаттығу. Келесі жаттығуда арнайы секіру жаттығуларын жасаттым. Алайда оқушыларға секіргіш жеткілікті болмағандықтан орнына гимнастикалық орындықты пайдаландым. Оқушылар кезекпен гимнастикалық орындық үстінен секіру жаттығуларын жасаттым. Осылайша баскетбол үйірмесінде гимнастикалық орындықты 3 жаттығуға пайдаландым.